Сәлеметсіңдер ме балалар? Сендерді жаңа жылдарыңмен құттықтаймын. Келген жаңа жыл отбасыларыңа табысты, мерекелі, берекелі жыл болуына тілектеспін. Енді балалар, міне біздің қысқы каникулымыз аяқталып, 3-ші тоқсан басталды. Бұл тоқсан өте ұзақ тоқсан, шешуші тоқсан. Сондықтан да балалар, сендердің оқуларыңа тек қана сәттілік тілеймін. Сабақтарыңды жақсы оқып, тек қана жақсы жақтарыңнан көрінулеріңе тілектеспін. Енді балалар, қазір бізде математика сабағы. Математикадан біз бүгін 3-ші бөлімді бастаймыз, кітаптың 3-ші бөлімін. Сол жерде 3-ші бөлімнің 1-ші сабағы, бұл жердегі 81-ші сабақ, шамалар арасындағы тәуелділікке есептер шығару және дөңгелек диаграмма деп аталады. Енді балалар, мен сендерге жәнегі шамалар арасындағы тәуелділікке берілетін есептерге тоқталмаймын. Себебі барлық видеолардың барлығы сендерде бар. Жәнегі 3-ші сыныпта өткен, 4-ші сыныпта өткен шамаларға, мысалы, жыл қашықтыққа берілген есептер, өнімділікке берілген есептердің, одан кейін ауданды табу формуладары, бұлардың барлығы қалай шығарылу керек, оны сендер білесіңдер. Формуланың барлығы кітаптарының 6-шы бетінде берілген, соны мұқият қарап шығасыңдар. Сол бойынша берілген тапсырмаларды орындай аласыңдар. Өте жеңіл тапсырма берілген, сондықтан мен ол жерге тоқталмай, бірден дөңгелек диаграммаға байланысты берілген есептерге тоқталамын. Кітабымыздың балалар 7-ші бетіндегі 5-ші тапсырмаға қарайтын болсақ, былай дейді: есептегі мәліметтерді диаграммада көрсет, дәптерге диаграмма сызып, берілген мәліметтерді жаз, есепті шығар дейді. Диаграмма сызу үшін балалар, ең бірінші дәптерімізге шеңбер сызып аламыз. Осы шеңберге жәнегі берілген есепті түсіреміз. Енді былай дейді: сүт фермаларының бірі өнімдерін мынандай ара қатынаста шығарады. Барлық өнімнің жартысын сүт өнімі құрайды. Яғни мынау бізде балалар барлық өнім болса, осының жартысын дейді сүт өнімі құрайды. Яғни бізде мынау сүт өнімі болады. Жартысын сүт өнімі құрайды дейді. Сүт өнімі. Енді келесі былай дейді: 4-тен 1 бөлігін айран дейді. 4-тен 1 бөлігін. Ол дегеніміз балалар, мына барлық өнімді 4-ке бөлгендегі 1 бөлігін, оны мен басқа түспен бояйын балалар, 1 бөлігін 4-ке бөлгендегі 1 бөлігін бізде айран құрайды дейді. Айран. Айран. Енді келесі 4-ке бөлгендегі 1 бөлігі айран құрайды. 8-ден 1 бөлігі майлы айран дейді. 8-ден 1 бөлігі. Олай болатын болса балалар, біз мына жердегі барлық өнімді 8-ге бөлеміз. 8-ге бөлу үшін міне былайынан жүргіздік. Бізде қазір 6-ға бөлінді. Енді міне мынаны да тең қылып бөліп отырамыз балалар. 8-ге бөлінді, 8 бөлікке. Осының 1 бөлігін дейді. Яғни мына 1 бөлігін бізде майлы айран құрайды дейді. Майлы айран. Мен балалар айран қысқартып жазайын ба? Майлы айран құрайды екен 1 бөлігін. Келесі 8-ден 1 бөлігі кілегей дейді. 8-ге бөлгендегі 1 бөлігі кілегей. Мына жерде балалар бізде кілегей. Мен оны былай кілегей деп жаза салайын. Кілегей. Кілегей. Енді міне балалар, қазір сендер оқитын болсаңдар, барлық өнімнің жартысы, міне жартысы дегеніміз мына бөлігі, жартысы сүт болды. Оның жәнегі 4-ке бөлгендегі 1 бөлігі, яғни мына бөлігі 4-ке бөлгендегі 1 бөлік дегеніміз мына бөлік. Бұл бізде айран болды. Келесі 8-ге бөлгендегі 1 бөлігін майлы айран, одан кейінгі 1 бөлігі кілегейге, жәнегі кілегей деді. Енді былай дейді: егер 60 литр сүт шығарылатын болса, онда фермада басқа өнімдер қанша литрдан шығарылады дейді. Балалар, бізде егерде 60 литр сүт дейді. Ал енді басқа өнімдерге қанша кетті? Жалпы мына жердегі барлық өнім балалар, барлық өнім бізде қанша литр болады деп ойлайсыңдар? Егер жартысы оның 60 болатын болса, жартысы 60 болатын болса, жартысы дегеніміз 2-ден 1. Олай болатын болса, балалар, біз 60-ты 2-ге көбейтеміз. 60-ты 2-ге көбейтіп, оны 1-ге бөлеміз деген формуланы сендер 3-ші сыныпта оқыған болатынсыңдар, е? 2-ден 1 деген кезде.
Енді оны мен бірден осылай жаза салам, өйткені бірге бөлгеннен бәрібір мәні өзгермейді. 60-ты 2-ге көбейтсем 120 болады. Яғни барлық өнім бұл жердегі 120 литр. Енді балалар, бізден сұрап тұр, барлық өнім 120 литр екенін мен таптым, ал сүт бізде 60 литр. Сүт 60 литр болады. Сүт 60 литр. Онда фермада басқа өнімдер қанша литр дейді. Енді айранның қанша екенін табуымыз керек. Айран бізде 4-тен 1 бөлігі болған. 4-тен 1 бөлігі. Оны біз қалай табамыз? Жәнегі мұна 60 жартысы болатын болса, 4-тен 1 бөлігін табу үшін 60-ты 2-ге бөлеміз. Себебі біз жәнегі мұна жерде байқасандар, міне, жартысын 2-ге бөлдік. Міне 4-тен 1-ін тапқан кезде, міне 1 бөлік сүт, міне 1 бөлік болып тұр. 2 бөлікке бөлініп тұр. Олай болатын болса, 60 литрді 2-ге бөлеміз. Бұл жерде 30 литрдан. Олай болса, балалар, жәнегі 4-тен 1 бөлігі 30 литр болады екен. Міне мұна жерде, мынау бізде 30 литр. Айран 30 литр. Ал сүтті, жаңа бізге айтқан болатын, кітапта беріліп тұр, сүт 60 литр. Енді келесі бізге табу керек, майлы айран қанша екен. Майлы айран қанша екен табу үшін, балалар, бұл жердегі жартысын біз нешеге бөлдік? Яғни біз, балалар, мына 30-ды 4-тен 1 бөлігі бізде 30 литр. Оны 2-ге бөлдік. 30-ды 2-ге бөлсек, балалар, бізге майлы айран қанша болды? Майлы айран. Одан кейін кілегей қанша болды? Белгілі болады. Кілегей. Енді, балалар, бұл жерде 30, мына жерде 1 бөлігі 30-ға тең, ал осы 30-ды 2-ге бөлетін болсақ, мұнда 15, мұнда 15. Олай болса, айран 15 литр, ал кілегей 15 литр болады. Міне, бізде, балалар, барлығы 120 шықты ма? Сүт 60 литр, оған 30-ды қосамыз. 90, 90-ға 15-ді қосамыз. 105, 105-ке 15-ді қосамыз. 120. Міне біздің барлығы жаңа 120 болады дегенбіз. Сол 120 литріміз шықты, балалар. Олай болатын болса, диаграммамен берілген есептерді осылай оңай жолмен шығаруға болады екен. Енді, балалар, кітабымыздың келесі тапсырмасы 6-шы тапсырма 7-ші беттегі. Бұлай дейді, есеп бойынша дөңгелек диаграмма сызып, оны шығар дейді. Мен міне дөңгелек диаграмманы сызып қойдым. Енді осы есепті шығаруымыз керек. Бақшаның пішіні тік төртбұрыш тәрізді. Оның ұзындығы 240 метр, ал ені одан 4 есе кіші дейді. Олай болатын болса, бізге ені белгісіз. Бақшаның барлық ауданының 4-тен 1 бөлігіне қызанақ. Барлық ауданы міне мұнау бақшаның. Осының, балалар, 4-тен 1 бөлігі, яғни 4-ке бөлем. Міне 4-ке бөлгендегі 1 бөлігіне, мына бөлігіне, 4-ке бөлгендегі 1 бөлігіне қызанақ дейді. Яғни помидор, қызанақ. Еккен қызанақ. 4-ке бөлгендегі 1 бөлігіне. Қалған 4-тен 1 бөлігіне қияр дейді. Яғни мұна бөлікке қияр еккен. Қияр. Енді жартысына картоп дейді. Яғни мұнау жартысы, балалар, міне жәнегі барлық ненің осыған картоп екен. Картоп. Енді бізге бұлай дейді. Әрбір көкөніс қандай ауданды алып жатыр? Мұна қияр қанша ауданды алып жатыр? Қызанақ қанша ауданды алып жатыр? Картоп қанша ауданды алып жатыр? Соны есептеп шығаруымыз керек. Ол үшін шешуі. Бізде ең бірінші бақшаның жәнегі ауданын табуымыз керек. Ол үшін маған ауданын табу үшін ені мен ұзындығын көбейтеміз. Бізде ұзындығы 240 метр, ал ені 4 есе кіші дейді. Бізге оның ені белгісіз. Олай болатын болса, мен бірінші енін тауып алам. Енін табу үшін, балалар, 240-ты 4 есе кіші болса, 240-ты 4-ке бөлеміз. 240-ты 4-ке бөлемін. 64, 24, 0. Олай болатын болса, балалар, ені 60 метр екен. Енді мен барлық бақшаның ауданын табу үшін, есті табу үшін, 240-ты 60-қа көбейтемін.
240-ты 60-қа көбейтемін. Тең, мына жерде нөлдердің 2 нөлді өзін жазам. 6 мен 4, 24 алып 4, 24 2 ойда. 6 2 12, ойдағы 2 мен 14. 14.400 квадрат метр жерге балалар бақша егілген екен. Мынаның барлық ауданы 14.400 квадрат метр. Енді бізге былай дейді. 4-тен 1 бөлігіне қызанақ. Яғни осыны 4-ке бөлгендегі 1 бөлігіне 14.400-ді бөлеміз 4-ке. 14-ті 4-ке бөлетін болсақ, мына жерде 3-тен, мына жерде 3-4 12, 24, 6-дан және 2 нөлді түсіреміз. Олай болатын болса, балалар 3600 квадрат метр жерге не еккен екен? Қызанақ еккен екен. Қызанақ еккен екен. Қызанақ. Енді қиярды қанша жерге еккенін білу үшін, балалар, сендер білесіңдер, егер мына жерде 3600 квадрат метр жер болса, онда мына жерде де 3600 квадрат метр. Оны да мен жәнегі 4-ке бөліп табуым керек. Оны бірден осылай жаза салуымызға болады. Қызанаққа да, қиярға да мына жерге жеке жазып көрсетейін. 14.400-ді 4-ке бөлеміз, тең 3600 квадрат метр. Мына жерде 3600 квадрат метр, мына жерде 3600 квадрат метр. Бұл жерге қияр егілген екен. Ал енді балалар, жартысына картоп егілді. Жартысы дегеніміз, балалар, міне өздерің көріп отырсыңдар, 2-ге бөлдім. 1 бөлік, 2 бөлік. 2-ге бөлгендегі 1 бөлігі деген сөз, жартысы дегеніміз. Олай болса, осы 14.400-ді бөлеміз 2-ге. 14-тің ішінде 7-ден, 4-тің ішінде 2-ден, тең 7200 квадрат метр жерге, балалар, картоп егілген екен. Картоп. 7200 квадрат метр жерге картоп егілді. Біз міне, балалар, әрқайсының ауданын таптық. Қызанаққа қанша квадрат метр жер кетті, яғни ауданы қанша болды? Қиярға қанша кетті, картопқа қанша кетті? Балалар, диаграммамен есеп шығарған кезде міне осылай оңай шығаруға болады. Сендерге берілгенде тапсырмада міндетті түрде айтылады. Бірден шеңбер сызасыңдар, диаграмма десе, одан кейін 4-тен 1 бөлігі десе, берілген шеңберлеріңді 4-ке бөлесіңдер деп 1 бөлігін жазасың. Келесі бөлігі десе, яғни келесі бөлікті, жартысы десе 2-ге бөлгендегі 1 бөлігі, 8-ден 1 десе 8-ге бөлгендегі 1 бөлігі, 10-нан 1 десе 10-ға бөлгендегі 1 бөлігі, 2 бөлігі десе 8-ге бөлгендегі 2 бөлігін аласыңдар мысалы. Сол сияқты жәнегі тапсырманы мұқият тыңдайтын болсақ, кез келген есепті шығару бізге оңайға түседі екен.